Кеш қайырлы болсын, қымбатты көрермен. Қазір Хабар арнасының эфирінде ерекше жоба басталды, сондықтан ыстық шайды қолға алып дайындалып отырыңыз. Батырған ағамыздың Джулия әнімен бастадық, бірақ Джулияны шақ деп ауыстырды. Сіз алыстамаңыз, өйткені қазір Джулия болмаса да Николь ойнайды, қолдая жолда басталды. Мен именно 13 аш деген кезе жасыл шығады. Мен саған жасыл аш берем. Жобаға келгелі бері тек қана бірыңғай жасыл ашып жүрдім. Қазір бірақ қорқып тұрым сары болу мүмкін ішінде. Я құрметті көрермен, біз басталға дайынбыз және... Бүгін өткен қолдая жолда да ойынын бастаған қатысушы ойынын жалғастырады. 3 миллион теңге болмаса да 1,5 миллион теңгеге қол жеткізу әбде мүмкін. Ендеше ерекше қошеметпен ортаға Никольді шақырамыз. Отыр, отыр, отыр. Серік, қалайсың? Көңіл күйің жақсы сияқты ғой, е? Бүгін шынымен де, е, бәрінің көңіл күйі ерекше. Қатысушылар, дайынбыз ба? Николь, көрдің бе? Сен үшін, сені қолдау үшін. Келіп отқан 21 қатысушы. Оның үстіне сенің туған туыстарың, е, байқап отсам. Қалың қалай? Өте жақсы. Дайынсың ба жарысқа? Дайынмын. 1,5 миллион біздікі болады ғой, е? Біздікі. Ойландың ғой, е, қай жерде қызылдар жатыр, жасылдарды қайсынан ашам деген сияқты сұрақтарға. Жауап бар ма? Бар. Демек, көп созбай бірден онда ойынды бастайық. Николь, қолдауға кім келді сені? Менің анам. Анаңыз. Керемет, қошемет. Добро пожаловать. Танцай. Саламет сізбе. Уа. Приветствую. Я мама Николь, меня зовут Татьяна. Я сегодня пришла поприсутствовать на этой замечательной программе, поддержать свою любимую доченьку. Удачи тебе и победы. Люблю керемет, тебя. Керемет. Ана тілегі қашанда қабыл болуы керек, және қазақта сөз бар ғой, анасына қарап қызын ал деп. Керемет, керемет. Өзім тамсанып отырмын, сонымен қатар. Менің болашақ жарым. О! О! Сәлеметсіз бе? Николь, хочу, чтобы... Ну, с тобой уже... Ты представься сначала. Меня зовут Никита, я парень Николь. Супер, супер. Будущий муж. Не буду говорить много слов лишних, просто выигрывай. Керемет, керемет. Никитаға қосыламыз. Енді болашақта Николь мен Никита бір отбасы болады ғой. Никита соған байланысты қызыл киім киіп кепті бүгін. Қызыл бір сандықты алып кетейік деп. Және құрбың отырған сияқты. Я, менің құрбым, және біз бірге жұмыс істейміз. Бірге жұмыс істейсіңдер. Қайда? СММ әлеуметтік... желілерде әртүрлі контенттерді шығарасыңдар. Танысайық сіз бенде. Я, рахмет, сәлемет сізбе. Меня зовут Аля, и я подруга Николь. Николь пообещала, что если мы выиграем, если она выиграет 1,5 миллиона, оговорочка, мы накроем Дастархан, и она будет нас угощать всех. Поэтому, Ника, я тебя люблю, всем сердцем за тебя болею, давай. Не зря ж мы тут с шариками красными пришли. Так что желаем удачи. Николь, давай. Вообще.
Вообще, я думаю, Ане нужно было микрофон дать сначала. В конце передачи, потому что Аня просто парализовала наших участников, особенно Серик. Серик, кадимди тангалып калдың ғой, аузың ашылып қой. Шіркін, Анядың қасында отырғым кеп тұр деп тұрсын ба? Барайым ба. Уже ашып қойды, бар тұр, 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 тұр. Сен Николға көмектес, содан кейін келісеміз. Николь, 1,5 миллион теңге ұту мүмкіндігі бар кестеге бір қарап алайық. Кесте мынандай, бір қызыл сандық ашылды, бірақ ең маңызды сандық ашылды. 3 миллион теңге, қателеспесем, Айдана сенен бе тағы да? Сенен емес па? Ерұлан ашылған. Ерұлан, Ерұлан. 7-ші сандық, киелі сан деп 3 миллионды ашып қойдық. Бірақ одан басқасының бәрі жақсы. 4 жасыл сандық және 3 сары сандық. Біз дәл банк ұсынысын қабылдап, енді айтайын деп жатқан кезде ойыныңды тоқтатқан едік. Демек, дәл сол жерден жалғастырайық. Николь, банк ұсынысы қандай екен деп ойладың ба? Ойладым. Қандай? 25 мың. 25 мың? Николдың негізі түйсігі жұмыс істемейді екен, өйткені банк ұсынысы 30 мың теңге. Иә, 25 мың емес 30 мың. Уайымдама, бұл екінші ұсыныс. Және егер жасыл сандықтар ашыла берсе, бұл ұсыныс өсе береді, өсе береді, өсе береді. Егер қызылдарға тиіспесең, әрине. Қолдаймыз ба, жолдаймыз ба, Николь? Жолдаймыз. Жолдаймыз. Байқап тұрмын, бар ғой, оң жақ тарап, сол жаққа қарағанда көбірек ашылыпты. Неге, Николь? Білмеймін. Білмеймін? Енді Николь кеше... Сондай тағдыр. Тағдыр сондай. Бүгін енді сол жақтан көбірек қарайтын шығарсың. Бізге 3 сандық ашу керек, 3-еуі де жасыл болсын деп тілейім. Дәл міне 1 теңге, 10 теңге, 50 теңге бөлек бір арал сияқты болып тұр. Көріп тұрсың ғой? Соны алып тастай. Ал, дайын болсам бастайық, және де біз кеше Бақытжан ағаның бір сұрағын қойып, жауабын ала алмай кеткен едік. Сен айттың, менің ата-анам үлкен бір кәсіп бастаған еді, бірақ сол кәсіп банкроттыққа ұшырады деп. Ол не кәсіп, және неге банкроттыққа ұшырады, сол сұрақтың жауабын сандық ашқаннан кейін білеміз. Кеттік. Айдос, не айтасың? 9-ші сандық. Айдос деген Қарагөз сен Айдос емессің бе? Мен сандығым жайлы сары деп ойлаймын. Сары? Иә. Бірден қысқадан ұсқа. Қысқадан ұсқа. Менің сандығым сары. Жасыл ашы. Иә, ашық. Бұл жерде кәдімгі кешкі базар сияқты. Сауда ашылсын ғой. Сары, жоқ енді. Жоқ, жасыл, жасыл. Кішкене жасыл. Өте, өте жасыл. Сары, қызыл деп айтып, жасыл мен қуантқым келеді негізі. Ашылса. Ешкім қарсы емес па? Қарсы емес біз. Серіктен бір сұрап алсам, қорқынышты емес 9 сан. Менің ойымша. Ашайық 9 сан. Ешкім қарсы емес емес, ешкім белсенді емес қазір. Николь, өзің байқап отырсаң, бәріне бәрібір болып тұр. Николь, ол сенің ойыңның ойыншысы, сен таңда. 9. 9 ба? Ашамыз ба? Кеттік онда. 9-ші сандық Айдос. Сары дедің, ә? Көрейік. 10. Мәссаған, бірден қызыл сандықтан бастадық қой. Сары деп жасыл көрсетіп, қуантам деп еді, сары деп қызыл көрсетіп, кішкене көңіл-күйімізді түсіріп садың, Айдос. Неге 9-дан бастадың? Неге, неге сонда істейсің? Николь, неге 9? Қолмен тексеріп көрмедің негізі? Қатарынан көрсетті, да? 7-ді аштық. Енді 3 миллион, содан кейін 9-ды ашайық, ол жақтан да миллион шықсын дедім ғой. Жоқ. Николь, 9-да жасыл деп ойладың. Көресің ау деймін, иә? Мына жақ. Жан арапай, 10-ді қалай ойлайсыз? Енді 8-де егер қызыл болса, қатар тұрған 3 сандық қызыл. Бәлкім қатар тұрған шығар. Бірақ мен Николь ойынның басында айттым ғой, сол жақтан көбірек қара. Өйткені оң жақтағы сандықтардың көбісі ашылған деп. Никита, туған күнің қашан, когда у тебя день рождения? 28-і. 28-і, 2 және 8. 2 ашық па бізде? Ашық, жасыл шыққан. 8, мәссаған. 8 қауіпті онда.
Қаз қызыл шықса не болады? Сол айтып тұрмын, сегізде әбден қызыл болуы мүмкін. Сақ мырза, мамасын туған күн сұрайық та? 11, айттым ғой кеше. Он бар. Никитаның мамасын туған күнін сұрады. Жетті. Кеше ашық. Мәссаған. Кеше жыладым ғой, неге үнімдің туған күні қызылды. Жоқ, ол формула бұлай жұмыс демейді. Сендер әуелі үйленулерің керек. Содан кейін ол жасыл болады. Мен көп ойладым, неге қызыл шықты, жетінші сандан деп ойладым. Есімге келді, үге әкемнің туған күні де жетті. Бірақ енді ене болсын да өлі. Ене болғаннан кейін ашу керек еді, оған дейін кішкене ойлану керек. Әлі ене емес. Жарайды енді. Болған дүние болды, қазір бастысы бір теңгені табу. Қай жақтан іздейміз? Менің туған күнім 13-ші, бірақ мен ойлап тұрмын. Ішінде не 1,5 миллион, не 1 теңге. Қандай ішінде сыйлық болуын. Маған өте қызықты. Бәлкім 1 теңге жатқан шығар. Нағыз сыйлық ретінде. Иә. Жанардан сұрайық. Жанар. Не айтасың? 13 сан негізі маған ұнайды өзі, мен одан ешқашан да қорықпайым. Үнемі 13, мен именно 13 аш деген кезде жасыл шығады. Мен саған жасыл аш берем, миллион болмасын, 1,5 миллион болмасын, 1 теңге болсын. Мен сол жерге келгенімде 3 рет маған 13 сандық түскен. Иә. Бәрі жасыл болған. Бәрі жасыл болған. Бүгін де жасыл шығар, білмеймін енді. Негізі 8-ден де қорықпау керек. Ашамыз ба? Жанар, қорықпайсыз ғой, е? Қорықпаймын. Онда 13-ші сандық ашылсын, 10! 16-ты. Оқасы жоқ, Николь, оқасы жоқ. Айттық қой, бір теңге шығуы мүмкін деп. Жанар. Рахмет. Керемет, керемет. Айтуға сөз жетпейді бар қой. Қайдан білесіз сонда? Жанар, үлкен рахмет. Сондаймын мен? Сондаймын. Қайдан білетінді өзім білмейміз? Білмеймін. Солай. Жарайды, Николь. 13 деген сан мен өзім қорықпайым. Кейбірлер қорқады. Николь, осы қатарды көре берсе, жақсы. Естпеймін. Ананы көріп жатырмын, ананы көріп жатырмын. Марат аға белсенді бүгін. Қазір соңғы сандықты ашқаннан кейін банк ұсынысына қол жеткіземіз. Бірақ әуелі Бақытжан ағаның сұрағы бар еді ғой. Қандай кәсіп, неге банкрот болды? Ет өнімдер. Ет өнімдері. Шұжықтар. Неге жабылып қойдық? Көп қарыз болып кеткен. Қарыз? Иә. Тұра тұр, Николь, мен қателеспесем, жаңағы сен айттың ғой, мен SMM басқарушысы болып жұмыс істеймін деп, және мен сол сенің парақшаңа жазылғам, өнімдерді көрем, күн сайын әйтер, айтпақшы күн сайын бір не жеңілдіктер болып тұрады, бүгін сүт сатып алатын күн, бүгін жұмыртқа бізде тегін деп. Тұра сол сияқты өзің жүргізесің ғой, соны? Сол жерде де ет өнімдері, шұжықтар бәрі бар. Ол 15-ші жылда болған, қазір бәрін біз жақсартып, кәсібіміз жұмысы болған. Демек, бір кәсіппен айналысып келе жатып, содан кейін ол банкрот болды, содан кейін қайтадан соны аштың. Біз қайтадан жаңадан аштық. Қайтпай деген, а? Мен бос қолыммен келгенім жоқ, біздің өз дайындаған өнімдермен келдім. Солай ма? Иә. Қарсы алайық. Кел, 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 ұялма. Ой, мынау шұжықтар ғой. Міне, достар, мынау сенің өнімдер. Иә. Халал өнімдер, иә? Иә. Ішінде шошқа еті жоқ, консерванттар жоқ, қоюлығыштар жоқ, ГМО жоқ. Мынаны өзің дайындадың ба? Соя жоқ. Менің анам технолог. Жоқ, шұжықты кім дайындады деп сұрап тұрған жоқ. Кесіп. Өзің кесіп, әдемілеп, әдемі ғып келдің ғой, иә? Әдемі емес, бірақ. Бірақ мен кестім, жеп көріңіз дәмін. Мұны қараңыздар. Тап-тап-тап. Мұна жерден жартсы жылынған. Мұнаның қалыңдығы бар ғой, мұнау мен 22 қатысушының бәрі тоятын сияқты ғой ма?
Мен көбірек алып келдім ғой. А, көңілім, көңілім сендерге деген осындай тойсын деп алып келдім дейсің ғой. Жоқ, мен көбірек әкелдім. Бұл жерде бәрі емес. А, ана жақта таңдаймын. Демек, мынаны өзің кестің, е? Иә. Никита, ты еще уверен, что свадьба будет? Смотри, какие толстые куски. Жарайды. Нико. Негізі бар ғой, Марат ағаға осылай бірдемен кесіп берсе келіні. Ай, Марат аға қуыратын сияқты ғой. Манау неге не деп. А, Марат аға, олай емес па? Жоқ, олай болмайды. Олай болмай ма? Жарайды. Ең бастысы көңіл ашық қой, көңіл ашық. Нико кеңдігін көрсетіп тұр ғой, дату ғой. Қазір былай келсек. Жасыл сандықты ашқандар мынандай кішкентай бір бутербродтың иесі болады. Жарай ма? Жанар, ханымға берейік. Жанардан бастайық па? Ашып берген маған. Жанар. Ішіндегі ең жуанын сізге таңдап бердім. Қардыңыз тойсын деп. Ал, сонымен үшінші сандықты ашамыз, содан кейін бізге банк ұсынса жоспар бойынша. 13 жасыл болды, 11 менде, 12-ні ашпадым. Мен бірақ қорқып тұрмын, 12 сандықтан тұрып қоя тұрайық. Так, 10-ші немесе... Сары тұрған шығар бағында. 20 махинур. Негізі, Николь... 20 махинур. Махинур қып-қызыл бүгін. Қып-қызыл. Қызыл ашпаймын. Ашпаймын ба? Ашпаймын. Жасыл ашам. Шыжық дегенге тұр. Егер ашсаңшы, не істейді? Ашсам, шыжық дегенге тұр. Онда махинурдан шыжық жасаймыз. Бір мен төрт. Бір мен төрт. Білмеймін қорқып тұрмын. Сүрінген болатын шығар. Ернұр қызыл ашады ғой. Ернұр қалайсың? Қызыл ашпаймын. Деп ойлаймын. Мен төрттен қорқпай отырмын. Ашпаймын дейді. Үштен қорқып тұрмын мен. Жоқ, қызыл ашпаймын дейді Ернұр. Мен сен үшін бүгін жасыл ашамын. Иә, өткенде біз айта береміз. Иә, төрт ашайын. Қорқамын, өте қорқамын, бірақ. Сонымен Ернұр, күнде қызыл ашып неге бүгін ашпайсың? Білмеймін, мен Никольға көңілім қатты ашық. Төртінші сандық ашыла ма, жоқ па? 10. Мәссаған. 10, Нұрсұлу. Мен де ойлап тұрмын, ішінде жасыл деп. Сен де жасыл деп ойлап. Иә, жасыл деп ойлап тұрмын. Сендер шынымен де солай ойлап тұрсыңдар ма, жоқ әлде ана бутерброд жегілерің келіп? Жоқ, мен жасыл деп ойлап тұрмын негізі, ішінде бар. Жасыл ашсаңыз, бутерброд дейсіз. Жасыл ашамыз ба? Ашайық. 10, иә? 10 теңге. Көрші сандық қара, 11-дің қасында. 10 теңге бар үстінен, Әсемгүл, салып қойшы. 10 теңге. Әсемгүлдің ақшасы таусылды елдің бәрін үлестіріп. Жарайды, 10-ші сандық ашам қазір. 10! 500 Нұрсұлу 500 теңгені ашты. Қазір банк ұсынысы болады. Береміз бе Нұрсұлуға? Береміз, әлбетте береміз. Ал, ендеше қазір... Ой, үлгір алмай қалдым. Қайырлы кеш. Иә. Күтем. Иә, күтем. Міндет түрде. Бірақ 500 теңгеде 1 теңгеде ашылды. Жарайды. Сонымен банк ұсынысы қабылданды. Мен әуелі жаңағы сыйлығын берейін, иә? Нұрсұлуға сыйлық беріледі. Нұрсұлу, сен бұны қалай жейсің қазір? Эфирден кейін жеймін ғой. Осы маған берейін деп тұр ғой. Жоқ, қазір жеу керек. Жеймін, әкелемін. Қара, бір сыры бар ғой. Бәріміз сол ана мультфильмді көрдік қой. Біз бұны былай жейміз ғой әдетте. Сен керісінше былай жей. Тілдің үстіне, иә, просто классно. Қаттырек пе екен? Тәттірік па? Айттым ғой, лайфхак. Ал, банк ұсынысы. Елу сегіз мың теңге. Елу сегіз мың теңге.
Рахмет. Я могу эти деньги забрать и уйти. Николь, был ұсынысты қолдайма, жолдайма, білмейм. Бірақ Нұрсұлу жаңағы енді бутербродын алды, жеді, енді қайда жіберерім білмей тұр да. Бекзат қайта жей саласың ба мені? Бекзат өйтеді, жоқ, мен жемейм сенікін. Жоқ, маған айтпады, мен айтса жетпен ма? Әселге айтып отыр ба? А, сонымен қайда кетті ол? Кетіп қойды ба, не? Жарайды, 58 мың банк ұсынысы, 1 миллион теңгені аштың тағы да, ашпа десекте. Бірақ қалғандары жақсы, 1 теңге мен 500 теңге ашылды. Нәтиже осында. Енді әр кезең сайын бір қызыл ашыла берсе, онда ұтыс үлкен болмайды. Сондықтан ойлан. 58 мың теңге жақсы бір ұсыныс. Өте жақсы ақша. Қолдайсың ба, жолдайсың ба? Қолдаймын десем. Қолдаймын. Жоқ. Қолдаймын деп барымыз, бәріміз барып, номен бірге шай ішейік. Қалжым. Банк ханымға үлкен рахмет. Бұл өте жақсы ұсыныс, бірақ мен жолдаймын. Жолдаймыз. О! Міне, Балғын мен Еруланның сұрағы бар екен, енді қыздың жолы жігішке ғой, я? Балғыннан бастаймыз ба? Жоқ, әлде сый құрмет көрсетіп Еруланға жол бересің. Балғын. Балғыннан бастайық, Балғыннан. Ал, бірінші айтып қойды, я? Еруланы Балғыннан деп бірінші айтып қойды. Я? Николашин, кеп-кей! Мен айта салайын. Сонымен кім сөйлейді қазір? Жол бердіңіз ба маған, Ерлан? Сөйлемеші? Я. А, жарайды. Тамаша болып жатыр, сандықтарымыз жасыл көрсетіп, көңіліміздің барлығы көтеріліп. Мен бүгін Николды мақтағым келіп тұр. Ерекше жұлдызды сәті. Николь әрдайым барлығымызға тек жақсы өзінің позитивімен бөлісіп, жеке маған сіз ұнайсыз, сіз маған сөйлегеніңіз ұнайды, өзіңізді ұстаған киіміңіз ұнайды деген сияқты күнделікті сондай бір өзінің лебізін білдіріп жүреді. Бүгін мен де құр қол келген жоқпын. Осы қолдая жолда бағдарламасан қазақ тілді бағдарламадан естелік болып қалсын деп бір аздаған тосын сыйым бар еді. Рұқсат болса, иә? Әрине! Вау! Вау! Қошемет! Николин, это что, где? Саған бәрі. Николға. Николдың тағына кеңгей! Ура! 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 Ашылмай кетті ғой? Жұрта салай. Жұрта салсаш. Бі, е. Келек! Бұл маған келмейді ау. Саған қош деген бір қара көш кейтін айтау. Мұна, қасы қоямыз. Мә, мұна жерде сырғасы бар. Әшеке бұйымы. Сырғасы, мұна шолпы ғой деймі? Жоқ, алқасы. А, мұна алқа ма? Мұна білезігі. Мұна жүзігі. Сөз шіркін ай. Николдың өзінің бойындағы ерекше қасиеті бар бізде. Қазақта айтады ғой, болар адам 15-інде бас болар, болмас адам 45-інде жас болар дейді. Өзінің нәзіктігіне қарамастан, бірнеше кәсіптің нәсібін көріп жүрген осындай қайсар, өжет, мықты қыздың алдағы уақытта жолы болсын деп, төрт құбыласы тең болсын деген ниетпен осы бір жүзікті тағайық. Шақырса, кигізейік? Иә. Шапанды. Ақ Мұрза, мен ойлап қойым, Балғын мен бекер ұрсын. Сон айтам. Енді 90 ауыз сөзін тобықтай түйінін айтып жерейін. Азғантай ғана тілегім. Пак ойлы бала бол, кемеңгер дана бол, әулетті ұйытқан аяулы ана бол деген келеді. Сен тұр мұнда, тұр, тұр, тұр. Не деген, не деген сыйлықтар болып жатыр мына жерде. Мынаңды ала салыңдар. Қызыл болсын. Жанар ханым, 19-шы сандық.
туралы не ойлайсыз? 19-дан қорқпайым. Мына 20, 21, 22-ден қорқып тұрмын. 4 пен 8-ді ашсам болады. Қорқынышты емес. 4 пен 8-ді ашуға болады. 19-дан қорқ. 5-те қандай шықты? 5-ші сандықта жасыл ма? 5-ші сандық есімде. Енді байқадың ғой, бағана қатарынан. Кімде 5-ші сандық? 5-ке ағызды. Кімде? Жасыл шықты. Сенде ме? Ұмытып қалдың ба сандығын? Жасыл шықты. Қанша шықты? 2000 теңге. 2000 теңге шықты. 7-ден қызыл. 7-ден қызыл. Аха. 4-ті ашайық. Онда 4-ті ашамыз ба? Дайынбыз ба? Дайынбыз. О! Ернұр. Ернұр өте тұрысқан, да? Сен үшін артайын. Кішігірім сенсация. Қайсын ауыз? Қарнаш кетті бұрысты, десе. Ортасында. Біреу, біреу, біреу. Сен біреуді кіне тиіспе? Ал. Таптық жасылды. Тағы да біреуін табайықшы. Шексіздік Бекзат. Шексіздік Бекзат? Білмеймін бірақ. Мен ойлаймын негізі, 7-де қызыл шықты, 9-да қызыл шықты, 8-ден де шығу мүмкін деген ой бар. Қатарынан мүмкін. Қатарынан. Жолы бар ғой, былай болып тұр. Жасыл немесе сары шығар. Мен білмеймін енді. Ашам десең, аш көрек. Мен қызыл деген, саған деген әрине көңілім таза. Былай істейікші, сары шықса бір бутерброд болады, егер жасыл шықса біреу бола берсін, бірақ двойной. Қызыл шықса ашы. Қызыл шықса. Қызыл шықса құр нанын. Құр нан. Аш көрек енді. Ашамыз ба? Ашайық. 8-ші сандық. 10. 2-жасыл ашсам двойной дедің бұл? Мынандай бутерброд жасап берейін. Ортасында нан. Кетсін кестеден. 50 теңге. Ал. Жіберейік. Бара берсін. Ертеңнен бастап бәрі Татьяна мен Николдың шыжығын алатын болды ғой. Бұл да қандай айла тәсіл, яғни ойлап тапқан. Жарнама ғой. Қазір, кәдімгіде бүкіл Қазақстанның алдында, хабар арнасында 22 қатысушыға таратып берсе, ертең бәрі қайтып келіп, менен шыжық алады деп отырсың. 3 миллионды сөйтіп табам дейсің. Дұрыс? Маған түспейді бірақ. Отбасына түсіп ғой. Маркетинг тәсілі ғой. Маркетинг. Дұрыс айтасыз, Жанар. Бір сұрағыңыз бар ма, Гүлім? Біреу. Біреу ғана. Біреу. Енді біріншіден жаңа айтып отырмын ғой, Николь көзіме әдеп танысып көрінгенде өте жақсы қыз, орыс ұлты болса да қазақша тырысып бағып отыр сөйлесіп. Мен мынандай сұрағым бар, егер де қазақтың жігіті сізге тұрмысқа шық деп ұсыныс жасаса, қабылдар ма едіңіз? Никитаның көзі жоқ па әрине? Жоқ, мына жақта Никита жоқ болса деп тұр ғой. Жоқ, Никита жоқ болса. Никита бар ғой. Айтайықшы, Гүлім ханым, мен үшін ұлт маңызды емес. Егер махаббат болса, маған бәрібір кім? Тамаша. Қандай ұлты болса. Болды, сұрақтың жауабын алдық, серік. Никита, тебе повезло, успокойся. Орысша сөйлеп кеттіңіз ғой кәдімгі.
Біреу қалды. Я біреу қалды. 19-ға қараймын, қараймын, бірақ қорқып. Дастан, не дейсің? 20-ші. Николь, мен саған сәттілік тілегім деп тұр. Жобаға келгелі бері тек қана бірыңғай жасыл ашып жүрдім. Қазір бірақ қорқып тұрмын, сары болуы мүмкін ішінде. Көріңіз. Жанар ханым, не деп ойлайсыз сіз? Николь, өз ойлап тұрмын. Қорқып тұрмын, кішкене отыр. Мен де қорқып тұрмын. 9-дан 7-нен 2 қызыл шықты. 19-дан және 17-нен қызыл шығуы мүмкін. Сондықтан 20-21 немесе 22-ні ашқым келеді. Бірақ анамнан сұраймын. Мам, какой открыть? 20, 21 или 22? Из них один. 20, 20-ші, 20. Сары деп ойлаймын. Қызыл емес. Қызыл емес болсын. Жасыл. Қарнаштыр мен. Сары болса жоқ саған. Қарамай тұрма бүгін қолмен, алақандар. Қарамадым ба? А, иә, алақанмен сезіп жүрсің. Қарашы. Қарашы. Интуициям жақсы істейді. Істемеген ғой. Жасыл, 10 теңге, 10 теңге деп. Ашайықшы, сол анам айтты ғой. Негізі... Анамды тыңдаймын. 20. Негізі, жанарымке жаңа айтқан қорқып тұрмын 20-дан деп. Ашамыз. Ашамыз. О! Николь, жарайсың, екі ақ қана жасыл сандық қалды. Махинур сезген еді басында. Мен қызыл ашпаймын деп өзіне сенімді болды. Айтпақшы. Махинур үшін қошеметпен. Двойной, не болса да, махкеттік. 10 теңге ашқан үшін екі еселенген. Сонымен қазір бізде банк ұсынысы болу керек. Егер банк дайын болса, әмін. Тыңдап тұрмын. Рахмет, рахмет. Жарайды, жарайды. Айтсаңыз болды ғой. Серікке ұрсайын ба? Жарайды. Банк ұсынысы. Қанша? 101. 95. 95. 95. Білмеймін мен. 110, 120, 130. Банк ұсынысы. 97. 110 мың теңге. Бірақ біз кестеге бір қарап алайық. Өйткені ойынның қызуымен жолдайым, жолдайым деп айта беру оңай. Иә. Yeah. Бірақ кестеге қара. Үш қызыл сандық қалды, үш сары сандық қалды және екі жасыл сандық қалды. Демек бір кезеңнің ішінде қызыл сандықтардың барлығы ашылып кетуі мүмкін. Өйткені бізге үш сандық ашу керек. Үшеуі емес, біреуі ашылса да, бірақ ол біреуі 1,5 миллион болса, онда банк ұсынысы төмендейді. Сондықтан ойлан, 110 мың теңге талай қатысушылардың қабылдап, риза болып, қуанып кеткен жақсы бір 30 сомаса. Жете ме саған жоқ па? Соған байланысты. Маған жетеді, бірақ маған өте қызықты мына жерде қандай. Ол жақта не жатқан бәрі бір білеміз. Білеміз, бірақ сен егер 110 мыңды қабылдасаң, онда кепілденген 30 сомасына ие боласың. Играем? Аня жоқ дейді. Бәрі. Аня, немене ойланып тұрсың? Николь,
Өте жақсы, өте жақсы ұсыныс, бірақ мен жолдаймын. Мен ресми түрде нақтылап кетейін, е? Николь, 110 мың тенге, ұшақ қана қызыл сандық қалды. Қолдайсың ба, жолдайсың? Жолдаймын. Жары. Енді үш сандық ашылу керек, және бәрі жақсы болған күннің өзінде бір сары сандық ашылады, кем дегенде. 21-ші. Жоқ, 22. 22, мен болем менде. Кирилан, сұрағыңыз бар ма? Жоқ. Бақытжан, менде жасыл. Қазір керек жоқ сұрақ. 22-ші ашайықшы. 22-ні ма? Бәрі айтып тұр. Бірінші көріп ол. Стап көр. Жоқ. Бүйтсем, суық сияқты. Алсаң, сары немесе жасыл. Ашамыз онда, е? 300 мың ба? 22. 300 мың дейсіз ба? 22-ші сандық. Жанар айтады 300 мың, Бақытжан айтады сары. Немесе жасыл. Қорқынышты емес, бірақ сары. Қорқпа, жасыл оны жүрді. Кеттік онда. О! Бірінші қызыл санды. Бұл кезеңдегі бірінші қызыл санды. Айттым мен, үш қызыл сандық қатармен ашылуы мүмкін. 500 мың болғанына шүкір. Бір жарым емес. Мен ойладым, 21-де 500 мың. Гүлім тәте, 12-де қызыл деп ойлаймын, өткені 13-де 1 теңге шыққан. 1 теңге. 10-да жасыл шықты. 20 жасыл. Байқадым ба, бүгін мысалы бізде 5-ші емес, 7-ші сандықтан қызыл шықты. Және 9-ші сандықтан қызыл шықты. Демек, араға бір сандық салып, қызыл шығады. Егер 22-ден қызыл шықса, демек, 20-ші сандықта қауіпті. 20 ашылған. Ашылды. Демек, 21, немесе 19. Немесе сары, немесе жасыл ішінде болу мүмкін. Үштен неге қорқып отырсын? Білмеймін. Еткен ол қара көз дейсі. Қара көз, айғайлап, ұрсып маған. 4-те, 2-де жасыл шықты ғой. Сол үшін 3-те, 4-те және 5-те, 2-де бәрінде жасыл шыққан. Сондықтан 3-ті қорқып тұрмын. 1-ді немесе 21-ді. Сіз қорсаңыз жасыл шықсы. Мен егізі 21-ден қорққам, ойлағам, со жақта 500 мың жатыр. Енді? Енді мүмкін сары жасыл шығы болсын, бірақ қызыл қатарынан уже шықпайды. Менде қызыл. Шықпайды ма? Я 22-де қызыл шықтым. Қорқып тұрмын. Сары деп ойлаймын. Давайте, қаршын деп тұрсын. 21. 21, Гүлім. Гүлім сенімсіз қызыл сияқты деп тұр, бірақ дегенменен ашылады, е? Я, ашылады. Ол! Жүз мың сары. Жаман емес. Жаман емес. Енді жасыл ашылса, онда бағдар шам болады. 19 не бір, Николь көрші. Өзің ойланш, Николь, өзің ойланш. 1, 3, 12 түсініксіз сандықтар. 20 жасыл болды. 21 сары. Сары болды. 22 қызыл. Қызыл болды. Демек, бәрі қатар тұрады жасыл, сары, қызыл. 10-да 19 жасыл болды. 7 қызыл болды. 19-да сары деп ойлаймын, 300 мың немесе 200 мың. Бірде және 1-ді және 3-ті көру керек. 2-де не болды? Жасыл шықты ма 2-де? 2-де 2 кімде болды? 2, 4 не шықты? 2-ші сандық кімде болғаны есімде жоқ шықым. 1-ді көрек, 1-де. 1-ді көрек. 19-ші. Посмотри. 2-ші сандықта қандай болды? Қазір сұрайық, 2-ші сандық кімде еді? Достар. Никита, чё подсказ не даешь? Қазір көреді, Аля. Никита, подскажи. Серік, 2-ші сандық кімде болды? Айттым ғой, жасыл. Қашан айтты? 2-ші болды, я? Жағаны. 2 жасыл болды, 3 жабық, 1 жабық. 4. Жасыл. Аштың ғой. 4 сары болды, я? 4 жасыл. 4 жасыл.
Жасыл болды. Ер нұрда болды түр. Бәлкім қатарынан да болу мүмкін жасыл. Никитадан сұрап көрсеш, Никитадан айтады. Никита. Давай, сұрап көр. Онда ұзан, оқысынан. Лайымдама, өзің танда. Қорқпай танда өзің, жақсы тандайсың. Бір. Әсел. Жанар ханым көреміз ба бірді? Ой бай, мен сізге сенемін, сіз бұл жерде мамам болдыңыз ғой. Мен ойымша 3 пен 1 қауіпті болып тұр. 19-дан қорқып тұрсың ба? 12-де қауіпті болып тұр. Енді 17 мен 19 жерге бір жарым болады. 19-дан жасыл қауіпті емес. Жанында бәрі жасыл сары болған, ішінде қызыл деп ойлаймын. 17-ні қояды. 19-ды көреміз. Көреміз ба? А, бірден 19-ға секрет кетті ғой. Секрет кетті. Жарайды, Дастан. Енді мен шын ниетіммен ашқым келеді саған. Ой, қызыл деп тұрмын ғой. Қорқып тұрмын мен. Мен келгелі бері... Бірді ашайықшы болды. Әсел, қандай түсі? Жасыл. Маған қызыл емес сияқты, саған жасыл ашығым келеді, Николь. 4000 ашып беріңізші. Болды ғой. Әсел. Келістік дейді ғой. Қабыл заказ қабылданды ғой. Жарайды, ашамыз ба? Көрейді. Оф. 300 мың, иә, сарылардың үлкені, бірақ қызыл емес. Ах, нәтиже қандай сонымен? 300 мың тенге кестеден кетті, демек, бір қызыл және екі сары сандық ашылды. Қалған кесте мынанда, 50-50, е? Екі жасыл, екі қызыл, бір сары. Банк ұсынысын көрек, қандай болады екен? Қара көз бүгін шабыттанып тұр, байқадыңыз ба? Өйткені мен оған жаңағы не бердім ғой, тамақ бердім ғой. Иә. Рахмет. Бұған дейін банк 110 мың теңге ұсынған еді, сен жолдадың. Бұдан да көбірек ақша ұтып ала аламын деп, бірақ бірден қызыл сандық ашылды. Мен саған айттым, банк ұсынысы қашанда төмендеуі мүмкін, әсіресе қызыл сандық ашылса деп. Бірақ сен шешіміңді қабылдадың және кезекті ұсынысқа қол жеткіздік. Николь, не болса да бәрі қызыл сандық үшін. Егер ол ашылмаса, бәлкім жақсы бір ұсыныс болатын беді. Бірақ қазір ұсыныс 170 мың теңге. Николь. Ойланып қалдым енді. Сен ақшаны өзің үшін емес, Аня үшін ұтып жатқандай болдың ғой. Қайта-қайта Аняға қарайды, Аня айтады. Әлфия. А, Әлфия ма? Мен Аня деп естіп қалдым. Әлфия екен ғой. Кешірім өтінем. Аля, иә? Әлфия. Керемет. Неге Аля? Әлфия деген әдемі есімі бар. Әлфия үшін сонымен ақша ұтып жатқандай көрініп тұрсың. Өйткені Әлфия ақшаға тоймайды екен. Иә, егер миллиондан жоғары ұтсам, айтты да, дастархан маған істейсің деп, ол дастарханды күтіп отыр. А, солай ма. Жарайды, Николь, кестеге бір қарап алшы, дұрыстап қараш. Бізде 50-50 болып тұр қазір мүмкіндігіміз. Екі жасыл, бір сары, екі қызыл. Үш сандық ашу керек болады. Ашыла алатын сандықтардың саны негізі 4-теу ғана. Демек, қараш, Николь, сен қазір жолдайым деп айтсаң, мына 4 сандықтың 3-еуі ашылады да 1-еуі қалады. Егер сенің сандығың қызыл болса, қолың кәдімгідей шынымен сезгіш болса, бір, білмеймін, мына жерде бір сиқыр көрсетіп қызыл сандықты ашпай соңына дейін қалдыр алсаң, онда екі қызыл сандық соңында қалады. Мына да қызыл болу керек, және қызыл сандықты ашпау керек. Өте қиын, е? Өте қиын. Бірақ мына екі, мына жерде мысалы жасыл сандық, немесе сары сандық болса, демек мына жерде екі қызыл сандық жатыр деген сөз.
ол өте жаман, өйткені бір қызыл сандық міндет түрде ашылады деген сөз. Сөйлесу бола ма? Сөйлесуге болады. Если у меня здесь зеленый, и я открою три любых, такого предложения банка не будет. Если я вдруг сейчас открою два красных и один желтый, в конце останется 4000 и 10000. А вдруг нет? А вдруг нет? Никита, не дейсик, Никита, комик кажет. Микрофон бар, Никита, микрофон. Мам, что думаешь? Микрофон рядом с вами стоит. Я думаю, что надо рискнуть. Я же буду плакать, это тут зеленый. Если она рискнет сейчас, то уже 170 тысяч банковского предложения не будет. Не будет такого. Может быть. Может быть, может не быть. А может у нее 200 тысяч, и она уйдет с 200 тысячами. Все. Ты должна сейчас открыть свой ящик. Нет, пока она еще три должна я открыть. Три ящика, да? Да, если в них будут все красные и желтые, то останутся два зеленых, среди них будет... Николь, да. Сен енді пікір сұрап жатсың ғой, демек мен сезіп тұрмын, бұл ақшаны алғын келіп тұр. Келіп тұр, я. Мен қорқамын, сондықтан алғын келіп тұр. Бәлкім сол дұрыс шығар, бекер қорқып тұрған жоқ шығарсын. Білмеймін, енді бәрі жолда деп жатыр ғой. Бірақ сенің ақшаң ғой. Білемін. Поднимите руки, кто за то, чтобы играла дальше. Шеуде. Шеуде. Жақсы, жолдаймын. Қолдайсың ба, жолдайсың ба? Жолдаймын. Жарайды, Николь. Мен саған айтарымды айттым. Егер мына сандық қызыл болмаса, онда не істесең де бір қызыл сандық ашылады. Әйтпесе екі қызыл сандықта ашылып кетуі мүмкін. Бірақ енді өзіңнен көр. Жоқ, өзіңнен емес, қолдаушыларыңнан көр. Жарай ма? Ашайық, қайсы? Николь, бірақ сандық алып қал. Николь, үшеуін ашасын, біреуін алып қал болды. Он жеті келмейді. Онда қалғанын ашайық. Онда қалғанын ашайық сатылады. Үш немесе 19. Үшті тиіспе. Қара, Николь, қараш, давай представим так. Сенде 200 мысал болса, 200, сенде болсыншы, деп ойлайым. Екі жасыл, менім нем бойынша 17 мен 19-да жатыр. 12 мен 3-тен қорқып тұрмын, неге екен білмеймін. 19. Егер сенде жасыл болса, сенде қызыл көріп тұрған жоқ, кешір. Сенде қызыл жоқ. Сонымен қайсын ашамыз, Николь? Бір-бірден, асықпа. 19-да ашқын келген үш рет. 19. Рахмет, 19-ды бірнеше рет ашқын келген, балғыннан қорқтың ба, неге екен білмеймін, қарамадың, үштен емес қара көзден қорқып тұрсың, және 17-де күмәнді е, сен үшін. Қайсын ашамыз? 19. 19-ыншы сандық, дастан, 10. 14 Және ол 750 мүмін ол шақта жатуы мүмкін. Кезекті сандық. Қоғылен бай, аш жүрегін дауырта берме. Бәлкім сен 17-ден бекер қорқып тұрған шығарсын. Мені пастайын қызыл шыға біретті қорқып тұрған шығарсын. Может, рисково деді көрсен. Бүгін шықпайсын шығар, кім білесі? Үшті көрінші. Үште жасыл сен. Жоқ, өзі ойлансыншы. Қорқпайтын, 100% сенімді, мына жерден ары кетсе сары шығады деген қандай сандық бар? Үш. Қорқпайтын? Үш. Үш? Ашайық оны. Қарагөз? Ашамыз. Ашайық. Ашамыз ғой, Никол? Жанар. Шыке айтпаймын. Мен жаңа 19 айтып кеттім. Қолдамай тұр ғой, енді оны 12 кеттім. Мен үш. Неге екен? Ой!
200 мың. Сара, қуаныштымыз, өйткені қызыл емес. Бірақ Жанардың айтқанындай 11-ші сандықта Сара сан жатқан жоқ. Демек, сен не 750 мың тенге ұтасың, не 10 мың тенге, не 4 мың тенге. Бір сандықтаңда, содан кейін банк ұсынысы. Ең қиын. Николь, қазір ең қиын таңдау жасау керек болады саған. Өйткені бұл екі қызыл... А, екі қызыл сандық деп қой. Екі қалған сандықтың біреуі қызыл болуы мүмкін, егер сенікі жасыл болса. Дұрыстап таңда, ал енді сол таңдауға уақыт беру үшін, көңіл күйіңді көтеру үшін саған бір тапсырма беріп едім. Дайын ба тапсырмаң? Дайын. Ендеше. Николь үшін гим-гим! Құрметті көрермен, студия қонақтары, біз өткен жолы Никольға тапсырма берген едік. Николь қазір бірінші рет көпшілік алдында өзінің жеке туындысын орындайды. Қабыл алыңыздар! Тенге қалтаңда, Серіктің арқасында. Енді альбом сатып алам деді ғой. Енді ең басты таңдау жасау керек болып тұр. 12-ші сандық балғын, немесе 17-ші сандық бақыт шанаға.
дұрыс таңдау жасасаң, 750 мыңмен бір жасыл сандықтың арасында қалуға мүмкіндік бар. Таңдау дұрыс болмаса, онда екі жасыл сандықтың арасында қаламыз. Ол бізге керек емес, е? Қобалжыма, орныңа бар. Терең тыныс ал. Хуф деді. Ашайық. Қазір бір минут ойланамын. 16-та жасыл болды бауыржанда. Иә. Yeah. 10 мен 13-те де жасыл болды. 10 мен 13-те жасыл yeah. болды. Жоқ, мынау екеуі қатар мүмкін жасыл болмайды ғой. 17-те жасыл. Мүмкін, мүмкін, бірақ білмеймін, еш нәрсе айта алмаймын. Жоқ, болмайды. Мен ойша 17 мен ашу керек. 17 мен, бірақ мен білмеймін сен ойша. 18 кімде болды? 7, 9 қызыл болды. 17, 19, 19 қызыл болды. 18 жасыл болды. 18 жасыл болды. 18 жасыл болды. Иә. Yeah. 16-шы. 16 жасыл болды. 16 жасыл болды. Ендеше, Николь, 16-18 жасыл сандықтар, 19 қызыл. 10-шы сандық әлі есімде жасыл болған. 13-ші сандықта жасыл болған. Иә. Yeah. Білмеймін де, не дерімді, бірақ бір сандық ашу керек. 9-да қызыл болды, 11 менікі, 12, 13, білмеймін. Демек, сенің сандығың қызыл болуы мүмкін. Мүмкін. Әбден мүмкін. Егер сондықтан... 12 қызыл болмаса, менікі қызыл болуы мүмкін. Ашамыз ба? О, мен білмеймін. 17. Бақытжан аға, сәттілік. 17 жасыл. Бұл қалай жасыл? Әтсең-ай. Шах мырза, мен жаңа балғынға барып бит аластап едім кішкене, мына жасыл қып ше. Жоқ, ер қарап отырды ғой, білмеймін. Жаңа айттым ба? Әр бір нәрсе біз істеген нәрсеміздің бәрі не ғой бір? Қалай еді, не деп айтып ше? Гүлдана жібер. Иә, сондай. Қанша? Қанша ақша? 4500. Рахмет. Бірақ банк ұсынысы жақсы. Николь, мынау біздің қорыққан кестеміз деді, е? Бірақ өкінішке қарай дәл осы кестеге тап болдық. Бірақ сен еш уайымдама. Қараш, қаншама қошемет сен үшін. Николь, өзіңнің жақсы көретін бір емес екі мамандығың бар. Кәсібің бар. Анаң қасында. Құрбыларың қасында 7 жыл бойы сенің мінезіңе шыдап жақсы көріп келе жатқан Никитаң отыр. Бәрі жақсы. Жарайды, Николь. Түсінем, көңілің босады, бірақ бұл сенің ең үлкен жеңілісің болсын, жарай ма? Қошемет деп қояйық. Ты красиво так улыбаешься. Все, достойно приехать. Не расстраивайся. Николь, банк ұсынысы 6 мың теңге. Егер жолдасаң, сенің сандығында 4 мың жатуы мүмкін, бірақ жолдап 10 мың теңгеге де қол жеткізуі мүмкін, бәрі мүмкін. Қолдайсың ба, жолдайсың ба, соңғы рет сұрап отыр. Жолдаймыз. Жолдаймыз. Николь, мықты бол. Қайғы келсе, қарсы тұр, құлай берме дейді дана Хакім Абай. Демек, бәрі жақсылыққа болсын. Не болса да сен бұл ойынға келгенде қанша ақша жұмсадың? Бір тиын да шыққан жоқ сенің қалтаңнан. Дұрыс қой. Ал қазір 10 мың теңгемен қайтып кету мүмкіндігің бар. Қаншама дос таптың, қаншама көрермен сені көрді. Бүкіл Қазақстанға сенің әніңді шырқадық. Және
10 мың тенге ұтып кету мүмкіндігің бар. Сондықтан, айтпақшы шапаның бар. Мына сырғаларың, оның өзі бір 30 мың тенге. Сондықтан, уайымдама, 11-ші сандық, ор! Тенге. Ал егер біз таңдауды дұрыс жасап, Бақытжан ағаны емес, балғынды таңдасақ, аша ғой. Негізі мамасы 12 деген, мамасы таңдау керек. 12-ші сандықты ашатын болсақ, 4000 тенге шығатын еді. Бірақ біз уайымдамаймыз және өкінбейміз. Николь, сәттілік, кел ортаға. Құтты болсын. 10,000 тенге болса да, берекелі болатыны сөзсіз. Николь өз ойынын аяқтады, бірақ біз ойында аяқтамаймыз қазір. Жаңа бас кейіпкер, жаңа 3 миллионға деген жарыс сәлден кейін. Менің атым Николь, мен қолда жолда бағдарламасын қатысушысымын. Мен тәуекелге барып 10,000 тенге ұтып алдым. Егер сіз көп ақша ұтқыңыз келсе, төмендегі көрсетілген сайтқа кіріп, сауалнама толтырып, 3 миллион теңгенің иегері атаныңыз. Я құрметті көрермен, біз жалғастырамыз жаңа ғана сіздің көзіңізше. Николь Тебенихина 10,000 теңгемен ойынын аяқтады, бірақ шапаны бар, сырғасы бар, білезігі бар балғынның арқасында, онымен қатар біздің қошеметіміз бар. Николь, сәттілік саған. Ал қазір біз жаңа ойын бастаймыз. Ол үшін бізге сандық керек. Ендеше сандық Және қазір араңыздан бір қатысушы, мына менің отқан орындығыма отырады, қобал жиды, қорқады, банк ұсынысын қабылдайды, сандық ашады. Бірақ ол кім болады екен? Ол сұрақтың жауабын әуелі Ағыркемен танысып алғаннан кейін берем, е? Ағырке, біздің жаңа қатысушы, қошеметтеп қарсы алыңыздар. Қош келдің, Ағырке, өзің жайлы қысқаша ақпарат. Ең маңыздысы 3 миллионда қайда жұмсаймыз? Қош көрдік, саламатсыздар ма, мен есім Ағырке, мен Шымкент қаласынан болам. 3 миллионда алсам, басты қазіргі мақсатым жапқан магазинді қайтадан ашу. Ол қандай магазин? Дүкен? Свадебный платье, киімдермен айналсам. Той көйлектері, Гүлдана! Той көйлектері! Сүйесің бе? Рас екен, Ерола! Рас екен! Әдетте мен Жанарға айтушы едім, Жанар қара шуба сатады. Шыжық сатады. Мен Нұрсұлу мен етем ғой, жұмыс істеймін. Солай ма? Енді Жанарға той көйлегі қажет емес шығар, е, Жанар? Жоқ, рахмет айтам. Сондықтан Гүлданаға қажет болып қалар. Гүлданаға сыйлайсыз ғой, е? Бол. Келістік, келістік. Енді тек қана жігіт табуғаны қалды Гүлданаға. Кеу тапсаң, қалғандардың бәрі дайын. Дастар ханыңда шыжық болады. Құдағыға шуба сыйлаймыз. Сенің ұзатылық көйлегің де дайын.
Чымкентке келесің деймін, Гүлдана. Тез табылады, анау қалыңмалың бағасын сәл түсірсе. Нормально 1 миллион. Мүмкін, мүмкін. Бүгін рандомаға таңдаса, онда түсіретін шығар, е? Кішкене. Жоқ, әлде қатып қалды. Сонда қарашы, мына жерден 3 миллион ұтып, 1 миллионды ол ақшаны бәрін қайтасың? Дүние аламыз ғой. Мәссаған. Жарай, достар, ортаға кім шығады деген сұрақ бәрімізді толғандырып тұр. Рандомаға жауап берсін. Кеттік. Да, маған 16 түскен жасыл шықты. Тағы да жасыл шығады деп ойлаймын. Саған көңілім ақ жасыл шығу дайым аш дейсің. Жанар қалым айтып тұрғаннан келсе мен көмектесет бұл кісі. Ерлан да күтті. Біз де күттік. Және ортаға шыққанда, ой, мен ба деп емес, ағай, шықсың ба жоқ ба деп шыққан. Жалғыз қатысушы, Ерлан, қош келдің. Рахмет. Қалай көңілге? Көңілге керемет, я, бәр керемет. Мен өзім ерекше қуаныштымын, өйткені Ерлан бүгін миллионер болып қайты оқтималдығы жоғары. Ендіше жайғас бастайық. О, Ереке, талқылайтын әңгімелер көп. Ерлан жанлы, айта берсең, айта берсең, бір емес, бір маусымда жетпейді. Бір бағдарлама емес, бір маусымда жетпейді. Бірақ енді ақырындап, тез-тез асықпай, бәрін бір-екі бағдарламаға сыйдыруға тырысамыз. Солай ғой. Болды, Ер. Ал, Ерлан, қысқаша ғана танысып өтейік. Той ұйымдастыру орталығын ашқан, қырып тұрып ақша тапқан, содан кейін оның бәрі жабылған. Жоқшылықты да көрген, бірақ қайтадан құласа да, еш уайымдамай, өзіне сеніп, жиналып, қайтадан аяғына нық тұралған азамат Ерлан Мамраев деген осы жігіт. Ендеше Ерлан, 3 миллионды қайда жұмсаймыз? 3 миллионды мен өзіме басыма сынақ келді онда. Қатты ауырған себептен өзім андай. Қатты ауырғанда үлкен ана мұқтаж адамдарым көп араласа бастадым да, бір сөзін айтқанда, 12 мүшесі дұрыс емес азаматтарым көп араласа бастадым сол себептен. Сондай кісілерге, енді кісілер емес, үлкен кісі, жас балаларға медреседен ашқым келеді. Жер сатып алып қойдым уже. Сон фундамент мына кешеден бастадық уже ала беріп. Демек, мешіт қана емес, медресе салғысы келіп жүр. Білім береді, тау-тау. Ерлан, әрине, бұндай арманы бар жігітке қалай тамсанбайсың, е? Ендеше, тек қана сәттілік тілейміз. Не болса да, кем дегенде бір 3 миллион теңге ұтып кет. Және 3 миллион деген бағаның өзі сен үшін ерекше рөл атқарады. Оны білем, өйткені Ерланмен әңгімелескен кезде айтқан, досым деп жүргендер жауым боп шықты, жақыным деп жүргендерім жат боп шықты. Тек қана араласып, танысым ғой деп жүргендерім керек кезде қол ұшын соза білді. Және дәл осы аяққа қайта тұру деген әңгіме бар ғой. Сол кезде өзің айттың ғой, бұрын тек қана араласып жүрген, аса жақыным ғой деп ойламаған бір жігіт келіп, Ереке,
жарайды енді, бопты, болар іс болды, енді қайтан аяққа тұру керек қой. Түсінем, мүмкін қаржы бойынша қысылып жатқан шығарсын. Мә саған деп 3 миллион теңгені бергені рас па? Иә, рас, берген рас. 3 миллион теңгені сен аяққа тұршы деп бере салған. Және бергенде де мен саған бұны 6 айға берем, айлық пайызым нандай деп емес. Қайтар алсаң қайтарасың, қайтар алмасаң бұл менің саған деген ыстық ниетім деп жасаған. Жарайды, ол әңгімелер, ондай әңгімелер көп. Бүгін жылаймыз, күлеміз, қуанамыз. Әуелі кестеге бір қарап алайық. Міне кесте мынандай, ойын шартымен сені таныстырайын. 22 сандық бар, 22 сандықтың ішінде 22 ақша жасырылған, ақша сомасы, және олар үшке бөлінген: жасыл, сары және қызыл. Біздің ойынның мақсаты жасыл сандықтардың қайда жатқанын табу және сол сандықтарды ашу. Өйткені 6 рет банк ұсынысы болады және банктің ұсынысы тікелей жасыл сандықтардың көбірек ашылуына байланысты өседі, қызыл сандықтардың ашылуына байланысты төмендейді. Сары сандықтар ол енді кәдімгідей ескерту сияқты. Мен жасыл емеспін, бірақ әлі қызылда емеспін, абай бол деген сөз. Ашылса да болады, ашылмаса да болады. Ұтыстың екі жолы бар, ақша ұтып алудың. 13-ші сандық сен үшін жақсы ма, жаман ба? Мен өзім негізі сандыққа мынандай, ондай сенбеймін, білмеймін енді. Мен ойымша енді бір 3 миллион бар деп ойлаймын. 3 миллион бар деп ойлаймыз. Демек 13-те 3 миллион шынымен жатса, соңына дейін барасың. Уайымдамай, барлық ұсыныстарды жолдайсың, және 3 миллионыңды қалтаңа салып кетесің. Бірақ 3 миллион жатпаса, онда қызыл сандықтарды соңына дейін қалдыруға тырыс, және ең тиімді банк ұсынысын қабылда, жеткілікті. Дайынсың ба? Дайынмын, иә. Ендеше алғашқы кезең 5 сандықтан тұрады. Алғашқы сандықты ашайық, кеттік. Не тұрған шынмен өзгеше екен, анық тұрған басқаша. Мынақта кәдімгі қобалжы жет екенсің. Бәрі қарап тұр. Бір стақан су болған ғой енді. Екі стақан су болады, сен әуелі бір сандықты таңда, содан кейін қалғанын ұйымдастырамыз. Сандық. Иә, досың ғой енді. Иә, әрине, сәттілік тілеймін. Екеуміз күнде бірге келеміз ғой. Соңғы осы бір апта болды, күнде костюм шалбарын алып кетіп жүреді. Ай, бүгін шық қалама, бүгін шық қалама, бүгін шық қалама деп. Бүгін алып кеттім костюм шалбарын киіп апта да. Бүгін кеше шашымды алып үлгермен, бүгін шашымды айыншы, ертең шық қалама деп тұрады, сөйтіп бүгін шық кетті, үлгермей қалды шашымды алып, иә. Сездің бе? Сездім, иә. Сәттілік тілеймін. Екеуің бір қомақты ақша алуына тілектеспін. Бірақ енді әрине өзің білесің ғой, негізі көбінесе бізге қатты сене бермей, өзіңнің ішкі түйсігіңе сеніп, осы жақтағы бір жақсы, бір қызыл түсті ақшаның біреуін алып кетті деп тілеймін саған өзім. Бекзат пен Ерлан дос қой, менің есімнен шығып кетті. Кім кімді шақырған еді? Ол сені ме, сен оны ма? Мен оны шақырдым. Қараша, қандай әділетсіздік. Сен оны шақырдың, ол мына жаққа келді, бірақ ол бірінші шықты, сен әлі тұрсың. Мен ойлап тұрмын да, мен жастай болсам да осы жақта пенсияға шыққым келеді өзім. Солай ма? Жарай, жарай. Сандық мәселесіне 7. Жетіден бастайық, көршімнен. Жетіден бастайық, Гүлім ханымнан киелі саны оның үстіне. Неге қорқынышты саны? Иә, Николь да жетіден бастаған еді негізі. Қызыл саны шықты алдыңғы ойында. Енді жасыл шығады, жасыл. Қандай шығатынын белгісіз, білмеймін. Жасыл. Ашамыз ба жетіні? Жетіні ашамыз, иә. Кеттік онда, ол! Қызыл! Деген мен қызыл. 3 миллион емес, бірақ қызыл сандық. 500 мың тенге. Бірден жаңа ғана сенің қалтаңнан 500 мыңды суырып алдық, Ерлан. Мұқият бол. Енді қай сандық? 16-ны көрейік. 16-ны ма? Сен әуелі бір стақан су ішіп алшы. Су ішіп алшы. Қобалжып тұрған сияқтысың ғой, иә? Қобалжып. Қобалжуыңды бас. 16, 16, Бауыржан. 16, иә. Алдында да маған 16 түскен, жасыл шықты. Енді тағы да жасыл шығады деп ойлаймын өзім.
өз ойым сезіп тұрған. Сен қатты ойлама олай. Бауыржаннан аса қатты қорықпаймын, бар ғой. Бауыржан бәлкім жасыл сандықты көрсетер. Мен Бақытжан ағадан қорқамын. Бақытжан аға екі рет құлапты. Бақытжан аға қайтадан 17-ні ұстап апты. Қайтадан қызыл ұстап тұрған сияқты. Бірақ жегінді сияқты бұл жол. Жол жегінді сандығым. Жарайды, 16-ші сандық Бауыржан қарсы емес. Он! Екі жүзімін. Ақырындап, ақырындап. Түсіп келе жатамыз. Үйістіп, үйістіп, енді қазір кезекте бір 75 мың, сонген 30 мың немесе 20 мың болып қалуы мүмкін. Қандай да бір байланыс, осы сондар мен өміріңізде оқиғалар болған жоқ па? Бұлай емес. Жоқ, бұлай ашпа. Кішкене. Ондайға сенбеймін деді ол. Ол ондайға сенбейді. Ойлану керек сияқты. Өз басыммен сенбеймін. Көріп жатқан ба енді? Жас жігіттер. Осы бұл кісілердің жолдары біз енді қолдая жолданың бір формуласын шығарып едік қой. Иә. Енеңнің туған күні жасыл болады, жарыңның туған күні қызыл болады. Балаң бар ма? Иә, екі балам бар. Екі балаң бар. Балаларыңның туған күнін қарасаң болады. Неге? Қарамасаң. Мен енді ондайға сенбеймін өз басым енді. Енді жанұя мәселесі болғанда енді жанұя деген енді ол керемет енді рахаттанатын махаббат десе де болады. Өмірден әр азаматтың өмірде болады махаббат. Ол енді жеке өзім демалатын орным, рахаттанатын жерім болғандықтан оны мен көп көшеде жүрді айта бермеймін. Бір сөзін айтқанда көшеде дүниені әңгімеші дүниемен қалады. Үйге келген кезде үйде таза рахаттанатын махаббаттанатын сөйлесетін. Бұл өмірдегі менің жұмағым дейсің ғой. Иә, бір өмірдегі жұмағым бір сөзі. Кәдімгідей рахаттанып өз өзіме келіп. Керемет, ендеше сол үй жайлы әңгіме болып жатыр ғой енді. Соған байланысты бір сандық ашайық. Және Ерұлан бар ғой, мен сені алғашқы рет таныстырған кезде есіңде ме? Нағыз қазақтың батырларының кәдімгі бүгінгі үлгісі Ерұлан деп таныстырған. Сен кішкене бүйтіп, мен білмеймін. Жерге шыққаннан енді біз енді қалай айтсам болады, біз бір журналист емес, біз бір актер емес, біз енді. Бірақ жігер қайда, жігер? Халықтың алдына шыққан кішкене бәрібір. Сен үшін халықтың алдына шығу бір ойбай өмірі шықпадым деген дүние емес, танысық емес, халықпен жұмыс істейсің. Онда 20-дан бастайық. 20-дан ба? Неге 20-дан? Білмеймін мен. Жай 20-дан. Жарайды, 20. Не дейсің? 20. Бақытжан. Білмеймін, менде де сенгі сияқты саным вообще дым қатысы. Мен де жай аша салатын. Сенгімде келмейді ол сандарға. Ол өзінің түйсігіне байланысты ғой. Білмеймін, жасыл ашқым келеді. Көрдім, жасыл ашып береді. Жарайды, 20-шы сандықты таңдадық. 10. Уф! Гүлім ханым қызыл сандықпен, Бауыржан сары сандықпен, ал Бақытжан жасыл сандықпен қуантты. Енді ары қарай не болады? Қайттан ары қарай ұялады деп ойлайсың. Мен сандықтан да отырмын. Жоқ, айта бер. Сақалын өсіріп алған ба? Соның не ме? Бір түрлі емес па? Мен сақал өсірген себебім ол, енді қалай айтсам болады, бір шеттен өзім денсаулығыма байланысты өсірем. Мен қатты ауырдым ғой, инсульт алған. Сол себептен бір жағым істемей қалған, содан кейін әлі күнге дейін толық емделмейді екен бұл, сол себепті кішкене жауып тұрдым себеп. Толық емделмейді дейді ғой, бірақ 100% ба емделмейтіні? Жоқ, енді бұйырды қарасыздар, бұл мәселе, ауру мәселесіне бұлай ғой, енді суық тию мәселесі бар, и травма деген нәрсе. Менде енді удар тигеннен кейін мен бір сынған ғой, сол себепті бұл жақ қатты емделмейді. Оның бәрі сол жұмыс деп жүргенде жаңағы сенің кәсібіңнің тоқтап қалған кезеңі содан басталды, иә? Иә, содан басталды.
Жалпы, Ерлан мен әңгімелесу өте жақсы, өте ұнайды маған. Өйткені әңгімеден әңгіме шыға береді, және Ерланның бір айтқан сөзі бар. Дүние деген адамды масайтады екен. Қанша жерден иманды болса да, қанша жерден кәдімгі тәубәшіл болса да, дүние келе берген сайын, мен масаймай, мен бұған дайынмын ғой, мен бұны кәдімгі жақсылық үшін жұмысайым десең де, масайып қалады екенсің деген едім. Өзің масайдың ба? Енді біз енді қарапайым ауылдан шыққан жігіт болдық. Иә, Алматыда кәсіппен айналысып бастады, 17 жасымнан бастап, осы жеке үлкен кәсібім болды. Содан бастап ауыстырып, 5-6 кәсіппен айналыстық қой, түндегенде. Ақша көп тұрсын, көтер алмайтын, иықтар. Енді дайын болмадық бұл сөзі. Біз енді дүние көрмегеміз, ауылдан шыққанымыз, масайдық қой бұл сөзі айтқанымыз. Көтер алмай қалдық қой. Оны қалай түсіндің? Сол кез масайып жүргенде түсіндің бе, мен масайып жүрмін ғой деп? Жоқ, әлде сол дүниеден айырылып қалғаннан кейін түсіндің бе? Мен айырылып қалып, бір сөзін айтқанда, инвалидтің коляскаға отырып қалдым. Бұл сөзі түсіндім ғой. Өзім қателігім көп болды, ақша ойладым ба, енді ақша бәрін шешеді. Ақша ойланып қалса түк шешпейді екен де. Алда Марат ағада айтып жатты, неше түрлі мықты-мықты азаматтар бар, мысалы дүниелері көп та, бірақ та денсаулық келетін кезде түк шешілмей қалады екен, сондай кездер болды. Демек енді бәрін таразыға салып сараладың ғой. Не қымбат екен бұл дүние? Бұл дүниеде қымбат өмір, денсаулық, ананың махаббаты, аналарымызға құрмет көрсету керек біз. Бірінші орында ана ғой бұл өмірде. Құласаң да, жылсаң да, әрдайым қасында балам сен мықтысын, сенің бәрі келеді қолынан деп құрметін көрсетіп жүретін шешелеріміз. Бай болсаң да, кедей болсаң да, жақсы болсаң да, жаман болсаң да, әрқашан жаныңнан табылатын бірақ қана жан бар екен, ол да ана дейсің. Иә. Енді анаңның туған күні қашан? Анам туған күні ма? 8-і. Неге қарамасқа соған? Көрейік. Көреміз ба? Ербол, не дейсің? Ерлан құрдасым ғой, мен әрқашан жасылашам. Шексіздік деген неге қарамаймын, мен негізінде шыны керек өзі сенбеймін, ереке сен сияқтымын. Мына енді медресе ашам дегенге ниетіңе қарап, мен өзім риза болып тұрмын шыны керек. Осының алдында бір жыл бұрын мен көргенмін Ерланды. Рестораннан ұйымдастырушы ғой, тойға бардым. Той басқарып жүрген кезде Ерланды көріп таныстық. Енді бір көріп адамды тани алмайсың ғой. Осы жаққа келіп көріп жатырмын, ереке мықты азамат екенсің, арманыңа жет. Саған жасыл ашуға мен әрқашан дайынмын. Ендеше? Енді Шақ Мырзай, жасыл ашам ашам деп уәде беріп қазір біреулер кроссовкасын жіберіп жүрмесін мына жақта. Иә. Мен негізі мынасандықтан қорқамын. Мен енді шыны керек ереке, саған көңілім ақ, жасыл ашуға дайынмын аш десек. Ашамыз ба? Ашайық онда. Кеттік онда. Он! Көрдің ғой, бұл енді сену сенбеу мәселесі емес, бұл ырым ғой енді. Ырымдап, анам ғой маған көмектесетін деп туған күнің ашып едің, міне ең төбеңгі жасыл сандықтардың бірі шықты. Осы бүгінгі ұтып атқан мысалы, ұтасың ғой енді, үлкен сома ұтасың деп сенімді ма, неге сен соны өз денсаулығына ары қарай жаратпайсың? Мысалы, инсульт деген проблема ол менің анамда да болған, негізі оған Ернұр сен білесің, иә, оны иглотерапиясы бар, массажы бар, мүмкін сол өз денсаулығына оны жұмсайсың. Мен енді қараңыздар, былай ғой, өзім ауырмай тұрған кезде жағы финансовый вопрос дейді ғой, енді бір сөз айтқан дүние жағынан менде кәдімгі дүние көп болды менде. Мен ауырған кезде дүниенің бәрін жұмсадым еміме. Бірақ та осының өзіне аллаға шүкір, осы аяққа тұрып қолым істейді, аяғым істейді. Ем мәселесіне мен ана бармаған жерім болмады шындығының өзі. Қолдан келгенше
емдеген осы болды. Ем бұған мен өкінбейм енді. Вроде нормально. Бір жерім кем бар деп. Егер қанша уақыт отырдыңыз сонда арбада? Құпия болмаса неден басталды? Ол коляскада отыратындай не болды сонда? Иә, өте ұзақ әңгіме болады бұл. Сондықтан мен кішкене басын бастап кетейін. Ерұлан Текелі қаласынан інісімен бірге, анасымен бірге қалталарында ештеңе жоқ, дүние мүлкі жоқ, Алматыға көшіп келеді. Содан кейін өзі қаламаған, бірақ енді адам боламау деген бір оқуға түседі туризм мамандығына, дұрыс қой, yeah. Бұл таңдау емес, мәжбүрлік болды. Оқып жүріп, әртүрлі қара жұмыстармен айналысады, үйтетпейді. Сөйтіп тағдыр бұны той ұйымдастыруға алып келеді ғой. Менің де қолымнан келеді екен-ау деп той ұйымдастыру орталығын ашады, бірнеше жерден нүктелерін ашады, сөйтіп ақшаны кәдімгідей қолмен емес, күрекпен таба бастайды. Сол кезде бір адамдар көмек сұрап келеді. Со жақтан баста. Иә, бір кісілер кеп, көмек сұрап келді. Таныс бір дос балан, достар кеп, біз ана Шымкент қаласынан келдік. Осы жақта осы кәсіппен айналысқымыз келеді. Көмектессең деген сияқты сол мен келдім. Ол кісілер біз енді ақ көңілімізге алдан шығамыз. Енді біреу-бір жасаса, жоқ деп айтпаймыз. Иә-иә дейміз, ол кісіні қасымызға шақырдым. Бұл мәселені ескере кету керек, өйткені Ерлан мынандай ұстанымдағы жігітте, осы қазақтың жігіттері неге жақсы ақша таппасқа, қазақтың жігіттері неге кәдімгідей жақсы тұрмасқа, мен оған көмектесуім керек, үлесін қосуым керек, өйткені әр қазақ менің бауырым ғой. Сол жерде енді не болса да бір қазаққа пайдам тисін деп көмектесесің. Ол кісілер көмектесем, көмектесіп жүргенде аяғында мен кәсібіме қызғанды ма, мен білмеймін ғой енді. Маған қарсы шыға бастады. Сол аяғында соның себебінен енді арамыз ұрысып болып. Қарсы шығу деген қандай? Өзінің бір нүктесін береді ғой. Осы шақта жігіттер өздерің енді бас көз болып жүргізіңдер. Ақшасын 50-50 бөлісіп отырамыз деген сияқты. Солай ғой. Бірақ сол жерден Ерұланнан алмаңдар, бізден алыңдар. Оны қайтесіздер. Ол сіздің ақшаңызды қайтармайды. Ол сапасыз жұмыс істейді. Немқұрайлы қарайды. Жауапкершілігі жоқ жігіт деп жаңағы Ерұланның тұтынушыларына yeah. Ерұланды жамандап, сөйтіп Ерұланның жалпы бизнесі ақсай бастайды. Иә, yeah. Сол себепте бір қонақ енді заказчик деді ғой сөзін айтқанда, ренішісін айтады, сіз дұрыс жұмыс жасамайды екенсіз, ақшам қайтарып бер дейді. Сол не себеп деп сұраймын. Ақшаңызға айттым, негізі заң бойынша мен қайтармауға болады маған. Бірақ мен айтамын, сіздің ақшаңыз қайтарып берем, маған сіздің ақшаңыз керек емес. Бірақ та себебін айтыңызшы, неге олай болды дегенде. Сол мынандай жігіт сізді айтты, дұрыстау, алдап кетеді деген сияқты айтты дейді. Сол ол қалай болған деймін де, сол кісіні іздеймін. Іздегенде барамын, айтамын, неге олай айттым деймін. Енді ер болғаннан кейін біз енді кішкене қызыл ауыр сөйлеп жердім ба деп ойлаймын өзімді. Сонда далаға шығып сөйлесіп тұрған кезде оружие есімде түк жоқ. Енді бір сөзін айтқанда реанимациядан есім жидім сол жерде. Куәгерлердің айтуынша Ерланның өзінің есінде жоқ, бірақ сол жақтағы куәгерлердің айтуынша қолмен емес, аяқпен емес, кәдімгідей темірбен сабаған дейді. Және кәдімгі өте үлкен зақым келген денсаулыққа. Сол жерде бұл енді инсульт деп қаншалықты айта аламыз, бұл жерде жаңағы соққыдан үзіліп кеткен, дұрыс қой? Иә, сүйек сынып кеткен, сүйек сынған ана мына нерв жүйке дейді ғой, соның бәрі қысылып қалған да. Сол себептен бұл енді жағдайым жақсы негізі. Мен ауруханада жатқанда өте қиын болды жағдайым. Бірақ та Аллаға шүкір мықты бір кісімен танысып, Қытайдың азаматы, сол кісі жақсы емдеп берді. Осындай болған әңгіменің басы, бірақ ең қызығы сол жігіттермен қалпына келгеннен кейін сөйлестің бе деп сұрақ қойдым ғой. Осы жауабы сіздерге қызық болады, бірақ оны сандық ашқаннан кейін айтады. Сандық ашқаннан кейін. Бірді көрік Марат ағадан. Бір Марат аға. Ашам ғой, ашу. Енді мен жағдайын білесің, қазір айтып беремін, бірақ айтайын дегенім, кішкене бір сөйлеп кетсем болады. Әрине, әрине. Енді Ерланның орны бөлек маған. Жаста болса бассың ғой, енді жақсы дос болып қалдық, қазір араласамыз жақсы өте. Кездесе тұрамыз. Өте енді саған только сәттілік, жақсы тұсқа жет. Енді бір жасыл ашып бергім келіп тұр. Әншейін мен не жасыл, не сары, не қызыл ашамын деймін, бірақ шын ниетіме, шын көңіліммен саған деген нем болсын. Егер ашатын болсаң? Ашатын болсаң. Болды, Марат, бастайық.
Бірінші сандық ашамыз ба? Ашақ. Аға, сіз өзі өмірі бір рет осы жобада айналайын ашпаш қызыл болады, сезіп тұрмын деп айтасыз ба, айтпайсыз? Оны ашам деген адам бұл не қылып оны? Бір айынан қайтырам. Может, дұрыстан шық қалады шығар, дұрыс па? Ия, ия, ондай да бар. Жарай. Ерде жабыс алым кемейді бұл, ашпа. Бірінші сандық, он! Кетсін, үйткені 4000 теңгелік сандық ашылды. Рахмет Марат аға. Сонымен, қатысушылар, білгіміз келе ме? Жаңағы жігіттермен әңгіме болды. Онда тағы бір сандық ашайық, сонымен тыңдаймыз. Тағы бір сандық па? Әлде банк ұсынысын қабылдаймыз. А, банк ұсынысы бар екен ба? Еп, банк ұсынысы бар. Қабылдамай жүре берейік дейсіз ба? Қанша? 500 мың тенге ашылды, сол ұсынысқа әрине әсер етеді. Оның үстіне 200 мың тенге де төмен көрсеткіш емес, төмен сома емес. Ол да ашылды. Қалғандары жақсы, қалғандары жасылдардың ішінен. Ал, алғашқы банк ұсынысы, Ерлан сен үшін. Жарай, көп сөзбай. Ерлан, банк ұсынса? Сөз. Әбден қинадың ұшақ дейсіздер ғой, е? Әбден қинадым, бірақ қалай ойлайсың өзің, қанша? 18 мың деп отырмын. 18 мың теңге. Иә, 18 мыңға жақын. 15. 19. 21 мың. Банк ұсынысы шынымен де 18 мың теңге. Рахмет, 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 рахмет. Ерлан, 18 мың теңге бұл алғашқы банк ұсынысы. Бір қызыл сандық ашылғанына қарамастан жоғары бір ұсыныс берді банк. Бірақ бұл сұрақты қоюға мәжбүрмін. Қолдайсың ба, жолдайсың ба? Банк ханымға үлкен рахмет. Банк ханым үшін жолдаймын әрине. Жолдаймыз, жалғастырамыз. Демек, бізге тағы да үш сандық ашу керек. Сол үш сандықтың алғашқысын ашайық, содан кейін әңгімелесеміз. Жиырма екіні ашайық. Қара көз. Иә, ашайық. Кеттік онда, он! Сандықтың біреуі ашылды, 100 теңге. Марат аға, сізге бір сұрақ. Жанақ жағдайды естіп отырсыз ғой? Естіп отырсыз. Егер сондай ұқсас жағдайға тап болсаңыз, мысалы, біреу сіздің кәдімгі хақыңызды тартып алса, наныңызды жеп қойса, және оның бәрін қатты зиян келтіріп жасаса, не істейтін едіңіз өзіңіз күш жинап алғаннан кейін? Шыныңызды айтыңыз. Сөйлесу керек, ондай ситуациялар көп болды ғой біздің кезімізде. Кек қайтару керек, дұрыс па? Жоқ, кек қайтару емес, сөйлесу керек. Бір дұрыс шешетін адамдармен барып, шешілмейтін дүние жоқ, шын, сендер күлмеңдер. Любой зат әбізде кек емес, заңды да былай да шешуге болады, жігітше. А, жігітше шешу керек. Бекзат, сен не істейтін едің? Қысқа ғана. Шыны керек, мен кек қайтаратын едім, өйткені. Кек
қайтарар едім, е? Және шынымды айтайын, мен де сөйтіп ойлағам, қалай енді жап-жақсы дөңгелеп жатқан кәсібіңнен айырған, денсаулығыңнан айырған адамдарға сен бір жауап бермейсің деп. Бірақ Ерулан өзінің бір формуласын тауыпты, өзің айта ғой. Я мен өзім енді спортпен кішкентай кезімнен айналысқам, андай ер азамат ретінде, мен еркек ретінде адам-адамнан қорықпаймын. Сөзің кім болса да, қандай мықты спортсмен болса да. И мен өзім кезінен араласатын спортсмен достарым көп. Олар айтты, табайық, аяғын сындырайық деді. Сосын қазіргі кезде мынандай заң бар да, біреуді егер де денсаулығын зиян келтірсе, оны заявление жазсаң, жазбасаң да автоматты түрде оны қамайды. Сосын мен бәрі айтты енді. Заң бойынша істей келе, ғана жігітше былай істейік, былай істейік, былай істейік. Сосын өзім көп ойландым, былай ойландым. Түнде келгенде әр нәрсе адамға зияндығы бір өмірде сынақ деді ғой енді. Денсаулығынан елі біреу туысын жоғалып жатыр, анауысын істеп жатыр. Әр нәрсеге өзіміздің кінәміз деп ойлаймын да. Біреудің кінәсі жоқ та бұерде. Ол құр себепкер болып қалды да денсаулығыма әсер келтірген. Сол бір сөз айтқанда енді кешірдік қой енді. Оған түктеген жоқпын енді. Өзіге бірақ көмектесті кішкене денсаулығыма, Аллаға шүкір, көмегін көрсетті, бірақ та кешірдім бірақ та. Ау? Сол жолда жұмыс жасап. Ол кісі қайтыс болып кетті. Енді мен ең өкінетін нәрсем, өзім енді жұма намазда мешітке бардым, сол жерде қатты бір көзімнен жас аққан кез болды да. Қалай айтсам болады, кәсібім жоқ. Енді аяққа тұрып бір жылдан кейін ғой, достарым ешкім араласпай кетті. Ешкім керек болмай қалды, бір сөз инвалид болып қалдық қой, бір сөз балтақпен жүретін, қисайып сөйлеп. Ешкім керек болмай қалды емес, сен ешкімге керек болмай қалдың. Иә, мен бір шетінен ешкім керек болмай қалдым, бірақ та керек табылатын адам табылады ғой бәрібір. Енді жанашыр адамдар кездесті. Сонда мешітте жылап тұрдың. Сол кезде сол жігіт қарғап жерінде өзім, Аллам жазасын берші деп қатты енді қиналғанын айтшы, сол сөзім үшін қатты өкіндім. Күнде өкініп жүрмін, күнде өкініп жүрмін. Осы карантин кезінде балалар звондайды, анандай кісі қайтыс болыпты дейді. Сол моргтан бірге барып шығарып тосып балаларым көмектесіп енді қолдан келгенше. Сосын ойлаймын да, қарғамау керек пе еді бір шетінен. Сол жағынан өкінемін да бір шетінен. Абылай енді кешірдім ғой енді. Бірақ Ерулан жеме-жемге келгенде не болса да мен кешірдім, бір Аллаға тапсырдым. Менен ешқандай жауап болмайды, мен ары қарай өз өмірімді сүріп жалғастыра беремін деген шешімге келдім. Өте батыл шешім менің ойымша. Өйткені кек алу, кек қайтару әр азаматтың, ер азаматтың ойына бірінші келетін дүние шығар. Бірақ жоқ, кешірдім деп кәдімгідей тәубаға келу, ол үлкен күшті талап етеді. Және ол күш сенінен табылды, Ерулан. Сол үшін мен қуаныштымын. Қандай ақша ұтсаң да, қандай ақша ұтсаң да бүгін, мәселе ақшада емес, ол ақшаны бәрібір табасын, мәселе ниетте екенін көріп отырмын. Демек қазір қорықпай келесі сандықты ашайық. Келесі сандықты 9-ды ашайық. Ашайық, неге 9-ды? Жаңадан келді, жол болды. Иә, неге ашпасқа, иә? Ақерке. Жаңадан келді, қызыл ашады ғой. Ерулан, ашпас. Тоғыз санды ашпас. Жанар қарсы. Енді мына жерде мен Шах Мырзаның жерде тұрған 22 адам бәрі, мен шынымды айтсам, жақын адамдар болып қалды. Иә. Қанша бердің, 40 адамдай ма кетті ғой, көрдік. Иә, иә. Бәрі жақын болып қалды, дос болып араласып қалды. Енді сол мәселесіне бір айта салайын дедім. Кімді біреуді ренжітіп қойсам, кешірім сұраймын. Иә. Бүткіл қазақ елінен бір, енді ана жерде тұрған кезде біз енді эмоция дейді ғой, эмоция бір артық әңгіме айтып қойсам, көрермендерден де кешірім сұраймын. Иә. Сол себептен Жанар ханым айтып тұрғаннан мен келісемін, енді көмектеседі бұл кісі. Жарайды, 9-ды ашпаймыз. Қайсысын ашамыз? Қарашы мына қатарда. Қайсысын ашамыз? Жоқ, сен аша бер өзі, сен жақсы келесің негізі. Бірақ мен бір нәрсе айта кетейінші. Негізі бәрі Жанар ханым тыңдайды, конечно, интуициясы жақсы жұмыс істейді. Бірақ өзіне сол интуициясы істемей қалған кездері де болды ғой. Болды, ондай болды. Жасыл емес қызыл ашқан кездер. Сондықтан конкретно бір адамға сенбей, өз тетіктеріңе сенбей. Болды. Өз тетіктеріңе сенбей. Өзің айтшы, Ерулан, қайсысы? Нұрсұлу, онда ашты деп тұр, онда сайғын. Нұрсұлу, кеттік онда. Оның сандығы екен, сәйкесінше оннан бастаймыз. 10! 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
миллион тенге. Бәлкім тоғызды ашу керек пе, да? Мені ашу деп айтпаңыздаршы. Бір миллион тенге. Бірақ бар ғой, байқап қарасаң, өзі 10-шы сандық, нұрға толы сандық болды да. Өзі Нұрсұлу, өзі Нұртаева, өзіміз Қазақстандамыз. Байқау керек еді 10-шы сандықты. Бірақ жарайды енді, ашылған, ашылатын сандық ашылды. Енді қайсы? 9-да шық. 9-да шық. Ақерке, 10! Жүз елу мың тенге Сара. Және Гүлім ханымның айтқаны айда келді. Кейде Жанар мамамыздың дейміз бе, қатысушылар? Интуиция жұмыс істемей қалай. Қатысушыларды тыңдағанмен әр адам шешімді өзі қабылдау керек. Yeah. Өзінің түйсігіне ойлау керек. Жоқ, мен ең бірінші жоба басталғаннан бері 40 адамды Марат аға екеміз шығарып салғаннан кейін біз Марат аға екеміз талай адамдарға көмектестік. Мен, конечно, ананаш манаш деп осы жерде ешқашан жол бермеймін. Енді былай ғой, жерде қараңсыз бұйырғаныңда мен ешкімге ренжімеймін. Онда маған ешкім сенбейді. Бастысы ерлады, ренжімейді. Көмектеспеймін. Шығарсың кездерде болды ғой. Онысына неге ренжисің? Мен ренжіп жатқан жоқпын. Жарайды. Банк ұсынысы қабылданды. Және Жанар ханым, уайымдамаңыз. Ерлан сізге ренжімейді. Көмек көрсетуді жалғастыра беріңіз. Неге? Өйткені мен айтамын да, осы Ерланның әңгімесінен қазір айтамын саған ұсынысты. Осы бізде бір мынандай бір қасиет емес ол. Қасиет өйткені жақсы болады ғой. Бір әдет бар. Жаман әдет. Басқа бір қазақтың өсіп тауын тасқа өрмелетіп, домалатып, жетістікке жетіп жатқанын көрсек, міндетті түрде соны көре алмай қалатын, сол неге менен бай боп кетті, неге менен жақсы өмір сүріп жатыр деп ойлайтын бір қандасымыз табылады. Неге деп ойлайсың? Ерлан, осы сұрақ әлі күнге дейін мені толғандырады. Мені ғана емес, кезінде Шәкәрім Қажыны да толғандырған. Қазақтың жаманы болмас, жаманынан аманы болмас, бірігіп іс құлатығын түзелер заманы болмас. Бұл елде адалдық бар ма, ондайды байқадыңдар ма, ыстайды нені де болса наданға арамдық арма. Ар сатар шайға да болса, бір асам нанға да болса, іздейді табады жейді арамдар қайда да болса. Оны мен емес Шәкәрім Қажы айтып кетті сонау кезі. Бірақ сенің әңгімеңді тыңдап тұрып, тура сол дүние қайта-қайта бітпейтін бір цикл сияқты. Бұл бітпейді, Шахмырза. Бітпейді. Біз ана Абай атамыз айтып кеткен ғой енді. Иә. Біз бәріміз бір, енді ренжімесе қатты айтсам, бір қап боқпыз дейді. Сол дұрыс жер, дұрыстап жағы жер деген сияқты кетірген ғой. Адам бір боқ көтерген боқтың қабы боқтан сасық боласың. Мен сенен артықпын деп мақтанасың, білімсіздік белгісі ол баяғы дейді Абай. Жарайды, банк ұсынысын айтайын, содан кейін бұл мәселені талқылаймыз. Дайынсың ба? Дайынмын. Ендеше банк ұсынысы 30! Ал қалғанын өзің тауып ал, Ерлан. 30-дан басталады, бірақ жалғасы қандай екенін келесі қолдая жолда да білеміз. Ерлан Мамыраев бас кейіпкер, 3 миллион теңгеге қол жеткізу мүмкіндігі бар. Оны көру үшін бізбен бірге болыңыз. Хабар арнасында үйренген уақытта қолдая жолда. Кездескенше.